Сәлем баршаңызға, каналыма қош келдіңіздер. Алдымен каналыма тіркеліп қоңырау батырмасын басып қоюларыңызды сұраймын. Бұл видеода көздің көруін жақсартуға арналған халықтық емдеу әдістерімен бөлісемін. Үйде көру қабілетін қалай жақсартуға болады? Көру проблемалары ерте ме, кеш пе әр адамда пайда болады. Көзге сыртқы орта әсер етеді. Тікелей күн сәулесінің әсері көзге зиянды. Бірақ қызаруды, ісіктерді және көрудің күрт нашарлауын емдеуді офтальмологтарға тапсырған дұрыс. Миопия көру өткірлігін төмендететін ең көп таралған көз ауруы. Көру қабілетінің нашарлау проблемалары алдымен мектептің алғашқы жылдарында көрнекі аппаратқа жүктеме айтарлықтай артқан кезде пайда болады. Баланың көзі оқу мен жазу кезінде үнемі тартылып тұрады. Бірақ соған қарамастан үйде көру қабілетін жақсартуға болады. Көз бұлшықеттері үнемі жаттығуларды қажет етеді. Күн сайын көру қабілетін жақсарту үшін қарапайым жаттығулар жасау керек. Бұл сізден көп бос уақытты қажет етпейді. Көз бұлшықеттерін жаттықтыру күніне 10-15 минутты алады. Мұндай жаттығулардың мақсаты көздің бұлшықеттерін жақсы күйде ұстау. Сізге тек бір нүктеден екінші нүктеге қарау немесе айналмалы қозғалыстарды жасау қажет. Бұл үй жағдайында көру қабілетін жақсартуға мүмкіндік береді. Көзіңізді әр нүктеде бекітетіндей бірнеше секунд ұстап тұру маңызды. Көруді қалпына келтірудің тиімді әдістерінің бірі дұрыс тамақтану. Көруді жақсарту үшін пайдалы 9 өнім: сәбіз, көкжидек, теңіз балығы, бұршақ тұқымдастар, жаңғақтар, сүт өнімдері, бал, құрамында лютеин бар тағамдар, қарақұмық пен сұлы жармасы. Сәбіздің көру қабілетін жақсартатыны бұрыннан белгілі. А дәруменінің жетіспеушілігі қасаң қабықтың құрғауына және түстік қабылдаудың бұзылуына әкеледі. Көкжидек көз торын сақтауға, жарқын күн сәулесінің әсерінен кейін көруді қалпына келтіруге көмектеседі. Оны үнемі тұтыну керек. Теңіз балығының құрамында көздің денсаулығына қажет өте пайдалы май қышқылдары мен полиқанықпаған майлар бар, әсіресе омега-3. Сізге аптасына 2 рет, яғни 300 грамм тұтыну қажет. Бұл май қышқылдарының көзі және қан айналымы жүйесінің жұмыс істеуі үшін қажет. Бұршақ тұқымдастар линзаның мөлдірлігін барынша ұзақ сақтай алады. Осылайша катаракта қаупін кешіктіреді. Бұл жасымық, ноқат және бұршақ. Көру жүйесі жаңғақтарға бай, калий, фосфор және пайдалы майларсыз қалыпты өмір сүре алмайды. Оптикалық жүйке мен қан тамырларын тамақтандыру үшін сүт өнімдерін жеу ұсынылады. Кальций сүйекке ғана емес, көз жасушаларына да пайдалы және көру қабілетін жақсартады. Құрамында лютеин бар тағамдар мен рейсиналды дистрофиядан аулақ болыңыз. Бұл жұмыртқа, ақ қырыққабат, брокколи және жасыл жапырақты көкөністер. Қарақұмық пен сұлы жармасын дәрігерлер көз құрылымдарын тез қалпына келтіру және емдеу үшін ұсынады. Бал қан ағымын жақсартуға, көруді жақсартуға қабілетті. Тағы да көруді жақсарту үшін күніне 2 рет жарты стакан абрикос шырынын ішу пайдалы. Тамақтанудан 1 сағат бұрын күніне 2 рет жарты кесе ақжелкен жапырақтарының инфузиясын алыңыз. Инфузияны төмендегідей дайындауға болады. 1 стакан қайнаған суға 1 ас қасық ақжелкен жапырақтарын 1 сағатқа қалдырыңыз. Көз денсаулығына зиян келтіретін өнімдер бар екенін есте ұстаған жөн. Олардан бәрі бас тартуға дайын емес. Оларды жиі қолдану офтальмологиялық аурулардың дамуын тездетеді. Көздің көруін нашарлататын өнімдер. Бірінші, кофе ішкен кезде абай болыңыз. Үлкен дозаларда ол көзді қанмен қамтамасыз етуді нашарлатады. Көз ішілік қысымды жоғарылатады және глаукоманың дамуын жеделдетеді. Екінші өнім қант пен тәттілер. Қант диабетімен ауыратындар үшін тәттілер әсіресе қауіпті. Үшінші, алкоголь қан тамырлары жүйесіне қан беруді бұзады. Бұл қоректік заттардың түсуін баяулатады және көру органдарының жұмысында бұзылуларды тудыруы мүмкін. Жоғары холестерин деңгейі майлы тағамдармен байланысты. Оны шамадан тыс тұтыну қан тамырларының бітелуіне әкеледі. Үйде операциясыз көруді тез жақсартуға деген ұмтылыс әр адамға тән. Дұрыс тамақтану, бұлшықет жаттығулары, массаж әрине қажет.
бірақ мұның бәрін тәжірибелі офтальмологтың басшылығымен жасаған дұрыс. Ілеспе аурулардың болуы жаттығулардың кез келгенін пайдалануды мүмкін етпеуі мүмкін. Өзіңізге және көзіңізге зиян келтірмеу үшін көруді толық тексеруден өтіңіз. Сізде қауіпті көз ауруларының жоқтығына және бұл кеңестер сізге сәйкес келетініне көз жеткізіңіз. Көздеріңізге денсаулық және көру қабілетінің тез жақсаруын тілеймін. Видео пайдалы болған болса каналыма жазылып пікір қалдыруды ұмытпаңыздар.